Рухани жаңғырудың кілті – мәдениеті жоғары, өнерлі ұрпақ тәрбиелеу. Бұл тұрғыда елбасымыз бүгінгі үндеуінде де мәдениет пен гуманитарлық салада білім беруге толыққанды жағдай жасауымыз керек деген болатын. Қарағанды қаласындағы жалғыз өнер колледжінің жағдайы елбасы айтқан талаптарға жауап бермек түгілі, ашылғалы бері оқу ғимаратына зар болып жүр. Қордаланған мәселелері көп, аталмыш өнер ошағының тыныс-тіршілігімен облыс әкімі арнайы танысып қайтты. Бұл Тәттімбет атындағы колледж оркестрінің орындауындағы Моцарттың Фигароның үйлену той атты шығармасы. 20 адамға шақталған шағын сыныпта 50 жас өнерпаз тары болса да жанын салып қолындағы аспаптарын ойнап жатыр. Қарағанды қаласындағы жалғыз өнер колледжінің мәселелері болған емес. Облыс әкімінің келгенін пайдаланып ұстаздар қауымы да бірқатар арыз шағымдарын айтып қалды. Осымен төртінші мәрте ғимарат ауыстырып отырған өнер колледжінде қазір 600-ден аса студент білім алып жатыр. Ал бұл ғимараттың сыйымдылығы тек 350-400 орынға ғана шақталған екен. Өз кезегінде білім мекемесіндегі техникалық жарақтардың да әбден тозығы жеткен. Бір ғана дыбыс жазу сабағында студенттер өткен ғасырдан қалған техниканы қолдануға мәжбүр. В группах, положенных по стандарту, по 15-18 человек. Для того, чтобы опросить детей, мы можем частями в течение всего целого урока, тратя на это время, завести вот только четверых, потому что у нас условия не позволяют. И сейчас уже современная техника, они могут на флешку все это делать, но мы до сих пор пользуемся вот такими аппаратурами. Дети иногда вот просто узнают и думают, да что это такое? Вот смотрите. Оқу ғимаратының тарлығынан қазір арнайы пәндік сабақтар қаладағы театрлар мен музыкалық мектептерде өтеді. Өз кезегінде әр жерде жүргізілетін сабақтар студенттердің де қалтасына ауырлық етеді, дейді колледж басшылығы. 200-ге тақау мұғалім жұмыс істейді, 600-ге тақау балалар сабақ оқиды, бірақ балалардың бұл жерде сыйымдылығы 350-400-ге дейін ғана. Ал қалған балалар 3 театрда отыр қазір. Общежитие, еще этаж общежития бар, соның бір этажындағы общежитие бар, екі этажы учебный корпус болып кеткен. Сыймайды балалар бұл жерге. Қалибайжанов атындағы концерттік бірлестік бар, соның жаңағы залын пайдаланамыз. Халі мүшкіл өнер ордасының тыныс тіршілігімен танысып қайтқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов бұл сұрақтың көптен бері қарастырылып жүргендігін айтып, алдағы уақытта аталған мәселенің оң шешімін тауып қалатындығын жеткізді. Елбасының айтатыны жастар тәрбиесі. Талантты жастарды тәрбиелеуіміз керек. Біз енді мынандай жағдайда әрине талантты жастарды тәрбиелеу ол әрине өте күрделі жағдай. Егер біздің талантты жастарымыз дәлізде халықаралық конкурстарға дайындалып жататын болса, ол қандай біздің тарапымыздан қамқорлық, оларға қандай тәрбие. Сондықтан бұл мәселе өзінің шешімін күтіп тұрғанын мен бұған дейін де біліп келдім, бірақ бүгін өз көзіммен оны байқап көріп отырмын. Сондықтан да таяу арада өш шешімін табатынына мен сенімдімін. Дәлізде жүргізілетін дәрістерге қарамастан Тәттімбет колледж өткен жылғы жетістіктері бойынша республика көлемінде бірінші орынға шыққан екен. Бұл ордадан түлеп шыққан жастардың алды Европа кейінгілері Астанадағы өнер академияларында оқып жүр. Айта кетейік, бір ғасырлық тарих бар ескі ғимаратта амалсыздан орын тепкен оқу ордасына биыл 65 жыл толып отыр. Бір өкініштісі, өнер ордасының ұстаздары тағы бір мерейтойымызды тозығы жеткен тар залда қарсы аламыз деп күрсінеді. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.